Армысыздар, Уақыт ТВ арнасының көрермендері! Бүкіл елді, тіпті Қазақстанды шулатқан Ерке Есмахан мен Раймның махаббаты осымен тәмам. Жоқ, нүкте қойылған жоқ, қайта жалғасты. Махаббат емес, бұл отбасылық шаңыраққа ұласты. Оны жариялаған екі ғашық Инстаграм парақшасында мынадай суреттерді жариялады. Ерке Есмахан мына өлең жолдарымен көптің жүрегін жаулады: «Бақ тілеп біреу сүйсінді, ғайбаттап біреу күйінді. Адамды Алла қоспай ма, кім ұқсын менің күйімді? Батыстан ұшқан аққуым, батыстан таптым үйімді», – деді. Ал мына мұсылманның неке куәлігін Райм өзінің Инстаграм парақшасында бөлісті. Ендеше, бақыт тілейміз әрқашан, тек алға, жаңа дуэттер күтеміз. Көптеген адамдар өздерінің пікірін білдіріп жатыр Инстаграм парақшада. Дегенмен ол өздерінің шешімі, жеке өмірлері, ешкім араласпауы тиіс. Бақытты болсын!